Ал екі апта бұрын Түркиядан Павлодарға ұшып келген отандастарымыз үйлеріне қайтарылды. Нұрсұлтан мен Қарағанды қаласының тұрғындары 7 сәуірде өз өңірлеріне жіберілген. Қалған 54 азамат екі апта бойы карантинге жабылып, дәрігерлердің бақылауында болды. Бір қуантарлығы ешқайсынан коронавирус дерті анықталған жоқ. Өзге өңірдің тұрғындары қоштасар сәтте павлодарлық дәрігерлерге алғыстарын ақтарып кетті. Екі апта карантинде болған 54-тің 9-ы Павлодар облысынан, оның 2-і Екібастұздан, қалған 45-і еліміздің басқа өңірлерінің тұрғындары. Атап айтқанда, Алматы қаласы, Алматы және Жамбыл облыстарынан 14 адам, Шығыс Қазақстан облысы 14, Ақмола, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарынан 10 адам, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстары 7 адам. Карантинде 14 күн болдық, 12-ші күн тағы да повторный тест тапсырдық. Барлығында отрицательный шықты. Осында істеген бүкіл медперсоналға, санитарка апайларға барлығына рахмет айтамыз. Бізге жақсы қарады осы уақыт бойы. Түркиядан келгендердің 90%-ы шетелде білім алып жатқан қазақстандық студенттер. Еділ Рамазанов Түркияда 4 жыл оқып, биыл диплом алу керек болатын. Ал семейлік Балжан Ерланова Анадолы еліне 5 айлық оқуға барған. Біз елімізге қайтып оралдық. Бұл жерде келдік, келгеннен кейін барлық сақтық шараларымен осы мекемеге келдік. Бұл мекемеде барлық медбикелерге, барлық дәрігерлерге біз алғысымызды айтамыз. Бізбен бірге 14 күн біздің жанымызда болып, бізге барлық жағынан көмектескендері үшін. Жолаушылар карантинін толық курсын өтіп, екі рет талдамалық тексеруден өтті. Алғаш келгенде және кетер алдында сынама нәтижесі оларда індеттің жоқ екенін көрсетті. Из 54 человек у нас 7 из города Павлодара. Карантинде болған 24 адамның 7-і Павлодар қаласының тұрғындары. Ал қалған емделушілер еліміздің басқа өңірлерінен. Міне, бұл адамдар 14 күн емханада карантинде болды. Екі рет анализ алдық. Барлық балалардың гендері сау. Бүгін біз оларды үйлеріне шығарып салып жатырмыз. Естеріңізге сала кетсек, 4 сәуір күні Павлодар қаласына Стамбулдан 102 жолаушысы бар ұшақ келіп қонған. 2 күннен кейін талдау нәтижелері коронавирус жоқ екенін көрсеткен 36 адам Нұрсұлтан қаласына, ал 7 сәуірде 12 адам Қарағандыға жіберілген. Қалған 54 адам Павлодарда 14 күнге карантинге жатқызылды. Павлодар облысының әкімдігі жолаушыларды тасымалдау үшін арнайы көлік ұйымдастырды. Карантиннің соңғы күнінде бақылауда болған азаматтар ақ халаттыларға ән шырқап алғыстарын білдірді. Жазым әрін, мәзім әрін қысқартып, бара жатыр құсайды. Замарайдың менің бала кезімде, бір жау кетіп өте шыққан, сезімде. Айыл Мұрахымжанова, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.